2018 жылы сенат өте белсенді жұмыс істеді осылай деген жоғары палаты төрағасы қасым Жомар тоқаев осы жылғы жұмысты қортындылады. бүгінде мемлекеттік биліктің барлық тармақтары президенттің әлеуметтік бастамаларын белсенді түрде іске асыруда жолдауға сәйкес ең алдымен қазақстандықтардың кіріс деңгейін арттыру шаралары қолға алынды ең төмен жалақы артады зейнетақы мөлшері көбейеді коммуналдық қызметтердің тарифтері төмендетіледі осы жылы каспидің құқықтық мәртебесі бойынша бес мемлекет 20 жылдық келіссөздердің нәтижесінде арнайы конвенцияға қол қойды сенат елбасы ұсынған реформаларды заңнамалық жағынан қамтамасыз ету бойынша ауқымды жұмыстарды атқарды жалпы биыл парламент 80 заң қабылдады оның 30-ға жуығы президенттің нақты тапсырмаларын орындауға бағытталды сенаторлар заң жобаларының басым көпшілігін қысқа мерзімде жан жақты мұқият қарастырып көптеген маңызды түзетулер енгізгенін атап өтіп қажеттеді қасым жомарт тоқаев сенат депутаттары қоғамыздағы ең өзекті мәселелер бойынша үкіметке жүзден аса депутаттық сауал жолдаған өткізілген төрт парламенттік тыңдаудың нәтижесі бойынша атқарушы органдарға нақты ұсыныстар берілді олардың орындалу барысы комитеттердің ұдайы бақылауында болады алдағы 2019 жылы біздің алдымызда жүйелі түрде жүргізілетін күрделі жұмыстарды атқару міндеті тұр елбасының тапсырмаларын орындауға бақытталған маңызды заң жобаларының тағы бір топтамасы күтілуде жалпы жаңа жылдың басында парламентте елуден аса заң жобасы бойынша жұмыс жүргізілуде